Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Бека KZ. Біз бүгін Чемпиондар лигасын ойнайтын боламыз. Фиф, о, қасқа, ФК Мобайлда ойнайтын боламыз. Бірінші матч 4-4 болған. Енді екінші матчты көреміз. Жартылай финал. Көреміз енді қазір. Бұны біз өзіміздің ойынымызша 22-23 дейміз. Бірақ бұл негізі 24-25 негізі бұл. Бірақ біз өзіміздің ойымызда 22-23 дейміз. Басталшы тез. Басталшы тез. Қашан бастады мынау? Ой, әнес. Қашан бастады мынау? А, басталыпты. Давай, давай, кеттік, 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 кеттік. Үй, мыналарың қайда? Ух, Педри, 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 Педри. Фати. Фати жарқырамаған жұлдыз. Ой, Левандовский не дедім? Оф. Мен вообще ойнай білмеймін, достар. Сондықтан новичок таңдадым мен. Новичок. Или начинающий таңдаған сияқтымын мен жалпы. Жайт бәрі. Иниго Марти. Иниго Мартинес. Фоден. Фоден. Пау Кубарси. Кубарси. Левандовский. Фати. Бум. Ай, бля, Ортега. Ортега ұстап қалды. Бірінші матч 4-4 кетті. Ансу Фати. Үй, үй. Пенальти ма? Ох, мен өзім мына жаққа тебеді деп ойлаймын. Ай. Не болды мынау? Не болды? Гол соқтыртып алдық өзімізге. Жарайды. Левандовский, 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 Левандовский. Мә, не қылды? Пенальти ма тағы? А, жоқ. Чё? Не болды мынау? Ламин Ямаль, Ламин Ямаль. Ямаль, Ямаль, Ямаль. Ламин Ямаль, Ламин Ямаль. Ансу Фати. А, достар, кеттік, кеттік, кеттік. Левандовский, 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 Левандовский. Гол. Левандовский, 103. 103 Левандовский. Левандовский емес, Леванголский болды мынау. Левандовский емес. Бұл Леванголский. Чё там? Бұл Леванголский. Леванголский бұл. Левандовский емес. Ламин. Ламин Ямаль. Ламин, Ламин. Ямаль, Ямаль, Ямал, Ямал, Ямал. Фоденді алдады. Ямаль. Гол. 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 Ей, не істеп отырсың, Ямал? Ей, не істеп отырсың? Қалай тойлайды мынау гол? Әлде бұрынғы версиядағы ма? Бұрынғы версия шығар сол. Бұрынғы версия. Есеп 3-1. Енді қазір тағы да істейтін боламыз. Үй. Үй. Рафинья. Рафинья. Левандовский. Леванголский. Леванголский. Алыстан тек көрейікші та. Ема. База жоқ. Құттай қалды бірақ. О! Мартинес, не істедің? Мартинес, не істедің сен, Мартинес? Голды қараңдаршы. Не гол мынау? Не гол? Ёб твою мать. Да твою мать. Давайте, кеттік, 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 кеттік. Шаршап отыр ғой бұлар. Замена ауыстырайыншы, айтпақшы. Мынаны мында жіберейік. Ольмоны мында. Жоқ. Мында Фермин. Мында Фермин, мында Ольмо. Болды. Ух. Үй. Иниго. Ай, бля. Ортега. Ортега ұстап қалды. Ортега ұстап қалды. Ламин Ямаль. Ямаль. Ямал, Ямал. Е, замена ауыспады ма, не? Ауыспады ма, не әлі? Жоқ, кім мынау? Мына саған. Ямал жаман тиісті ғой. Ой, тиіс дептің ғой. Мә саған. Мә саған. Левандовский. Не гол мынау? Тривела соғып кетті ғой Манчестер Ситиге. Да? Иә, тривела соғып кетті ғой. Ема, Левандовский. Леванголский, не істеп жатсың? Леванголский еще ойыннан шығып кетеді ғой. Ой, замена отырады деген. Ольмо кетті, Ольмо, Ольмо. Заменадан енді ғана шықты ғой Ольмо. Енді ғана шығып отыр ғой Ольмо. Мен вообще тренер білмейтін сияқты. Мен вообще тренер болмаймын ғой, мен вообще мынандай түрмен. Ох. Мынандай тек қана мынандай заменаларды тек қана 80 минут, 80 минуттарда ғана шығарсың тек. Ал, достар, мен видео аяқталды, өйткені жартылай финал бітті. Ал, сау болыңыздар. Қазір статистиканы қараймыз. Соққылар саны 13, бізде 13, Манчестер Ситиде біреу. Оның біздің 13 соққының 12-сі қақпаға бағытталған, олардың біреуі гол еще. 56% доп бізде болған, 44% доп қарсыласта болған. Түзу пастарымыз 94%, біздікі, ой, олардікі 80%. Фол бізде екеу, оларда 0. Офсайд 0 де 0. Кімдер соқты? Бірінші 33 минутта Холанд соққан, 42 минутта Ламин Ямал соққан, 45 45-те плюс 4 минутта Левандовский соққан, 50 минутта Ламин Ямал соққан, 61 минутта Иниго Мартинес соққан, 82 минутта Левандовский соққан. Ал, видео аяқталды, достар, сау болыңыздар.